Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы Абайдың ақын шәкірттері Шәңгерей, Бөкеев шығармашылығы. Дәріс жоспарымен таныстырсам, Абайдың ақындық мектебі, Абайдың серіктес досы Көкбай Жанатайұлы мен Шәкәрім, Ақылбай мен Мағауияның лирикалары мен дастандары, Шәңгерей, Бөкеевтің шығармашылық жолы. Абайдың ақындық мектебі туралы мәселе әдебиеттану ғылымында ұзақ жылдар бойы қозғалып келеді. Бұл салада ғалым жазушы Мұхтар Әуезовтің еткен еңбегі бәрімізге мәлім. 1933 жылы Абайдың толық жаңағы шығармалар жинағы жарияланды кеңес дәуірінде. Бұл жинақтың редакциясын басқарғанда Мұхтар Әуезов болды. Және Абайдың туысы мен өмірі деген кіріспе мақала жазды. Міне осы мақалада Мұхтар Әуезов ұлы ақынның өз маңындағы талантты жастарға ұстаздық еткенін шығармашылыққа баулығанын айтады. 1934 жылы жарияланған Абай ақындығының айналасы деген мақаласында Әуезов былай деп жазады. Ондай ақын төртеу, оның екеуі Ақылбай Мағауия Абайдың өз балалары, мұның екеуі де 1904 жылы Абай өлген жылы қайтыс болған. Қалған екеуі Көкбай мен Шәкәрім. Осы төрт ақын Абайдың толық мағынадағы шәкірттері. 50-ші жылдары Абай мектебі, Абай шәкірттегі деген мәселелер әдебиеттегі ең даулы мәселелердің бірі болды. Абайтану ғылымының білгір маманы Қайым Мұхамедхановтың сол жылдарда жазылған Абай төңірегіндегі ақындар еңбегі ғалымға таяқ жегізіп қызметтен қудырғаны белгілі еді. Белгілі ғалым филология ғылымының докторы Ысқақ Дүйсенбаевтың бір кезде Абай мектебі төңірегінде қызу айтыстар болғаны мәлім. Қазір біз мектеп дегеннің өзі шартты түрде ғана қолданылатын ұғым екенін ескерумен бірге Абай шәкірттерінің барлығына шек келтірмей, солардың еңбектерін тексеру, зерттеу арқылы Абайды тану, ғылымының шеңберін кеңейте, мазмұнын байыта түсуіміз қажет секілді деген пікірін толықтай қоштай отырып, үстіміздегі жылдың 80 жылдарының аяғында бүкіл елімізде қоғамдық сең жүре бастаған кезде ғана Абайдың талантты шәкірттері Шәкәрім мен Көкбай туралы деректер жиналып, шығармашылығы зерттеліп, еңбектері баспа жүзін көре бастағанын айтып өтуіміз керек деп жазған болатын. Біз жаңа Мұхтар Әуезов айтып өткен Абайдың төрт ақын тікелей шәкірті бар дедік. Оның екеуі Ақылбай мен Мағауия өзінің төл балалары. Жалпы Ақылбай Дағыстан Зұлыс деген поэма жазды. Ал Мағауия болатын болса Медқат Қасым деген поэмалар жазған. Бұл енді көріп отырсыздар тақырыбы жөнінен. Бұл тақырып махаббат тақырыбы, бірақ Кавказ, міне Дағыстан деген, Зұлыс деген осы өзіңдерің көріп отырсыңдар. Африка тақырыбы, міне осындай тақырыптарда қалам тартса, ал Шәкәрім мен Көкбай жалпы мына қазақтың өткен өмірлеріндегі болған оқиғалар жөнінде жыр толғаған, дастан жазған. Ал Қалқаман Мамыр деген поэма жазды Шәкәрім. Бұл өзі Абайдың немере інісі. Жолсыз жаза, немесе Еңлік кебек, Нартайғылақ пен Айсұлу деген поэмаларын жазды. Жалпы Шәкәрім турасында сіздер 20-шы ғасырдың басында оқисыңдар. Қазақтың жалпы мынау Абайдан кейінгі сол сөз өнерін сол әулетте әр қарай жалғастырған мықты ақын екенін танып білесіңдер. Сіздер қазірде де біліп жатсыңдар, бірақ кейін 20-шы ғасырдың басындағы әдебиет дегенде жеке тоқталасыңдар. Ал Көкбай болса, бұл енді
Абайдың тікелей өзінің тапсырмасымен «Сабалақ» деген дастан жазды. Бұл «Сабалақ» Абылайханға арналады. Бұл көріп отырғандай, жаңағы Абайдың шәкірттері, Абайдың ізбасарлары, Абайдың жолын әрі қарай дамытқан, соның бағыт-бағдарын әрі қарай жалғастырған ақындар болған білеміз. Мен жаңа сөздің басында айтып кеттім, Абайдың өзінің екі баласы және Шәкәрі мен Көкбай болды деп, оның жаңағы ақындық мектебінің бірден бір шәкірттері деп. Енді осы Шәкәрім турасында айтсақ, жаңа немерені істеп кеттім ғой. Шәкәрім кезінде белгілі бір оқу орнын бітірмеген. Ол өз бетінше ізденіп жүріп, Абай ағасының арқасында жан сарайын байытқан дейді. Бұл қазақ жеріндегі білімдар ғұлама, ойшыл ақындардың бірі болған. Бұл жөнде Абай жолы эпопеясында мынадай жолдар бар. Қарашоқы қыстауына келген соң, Абай ең әуелі әкесіне бармай Күнкенің үйіне кірді. Мұнда Абайдың ең жақын туысқаны Құдайберді көптен бері науқас болатын. Алдымен соған амандасып жайын білмек деген жолдар бар. Ал Құдайберді Шәкәрімнің әкесі, ал Құнанбайдың бәйбішесі Күнкеден туған баласы. Шәкәрім өз айтқандай әкеден 7 жасында жетім қалады. Атасы Құнанбайдың тәрбиесінде болған. Абай ағасының сөз өнеріне деген ықыласы ерекше болады. Бізге Шәкәрімнің жаңа айтып кеттік, үш поэмасы жетті деп, бұл «Қалқаман мамыр», «Жолсыз жаза» немесе «Еңлік кебек», «Нартайлақ» пен «Айсұлу». Бұл енді қазақтың сол кезеңдегі ескі заман тұрмысына негізделген дастандар. Алғашқы екі поэманың жалпы мазмұны бір-біріне ұқсас, белгілі нақты оқиғалар негізінде жазылған. Бұл оқиғалар сол жаңағы Құнанбай ауылында болған оқиғалар. Сол өңірде белгілі ғалым жазушы Мұхтар Мағауин «Ғасырлар бедері» деген монографиялық еңбегінде «Қалқаман мамыр» 1912 жылы Семейде Жәрдем баспасында басылып шыққан. Нақты жазылған уақыты бізге белгісіз деп жазады. Бұл Семейде 1912 жылы басылып шықты дейді. Қазіргі Алматыдағы Қалқаман шағын ауданы бар, микроаудан дейді. Сол осы Қалқаманның атына берілген. Бұл енді Қалқаман Абайлардың бір жағынан туысы болып келеді. Абай өзінің шәкірттерінің шығармаларын қадағалап отырған сияқты, ендеше Абай Қалқаман мамырды да оқыған болу керек деген ой пікір айтылады, бірақ нақты дерек жоқ. Яғни көз тірісінде деп. Бұл «Қалқаман мамыр» поэмасы Шәкәрімнің негізінен махаббат тақырыбы, әйел теңсіздігі, сонда кездегі жастар проблемасы, міне салт дәстүр деген сияқты осы төңірегіндегі туған трагедия. Жалпы бұдан кейін осы поэманың алғы сөзінде Шәкәрім былай деген жазған екен. Өлгенді тірілтпесем де өшкенді жандырғандай болсын деп, бейіл 190 жылы болып ұмытылған істі алдыңызға қойдым дейді. Яғни ұмытылған істі алдыңызға қойдым дейді. Бұл оқиғаның яғни 190 жыл болғандығын айтып отыр. Екі ғасырға жуық болған оқиғаны мен баяндап отырым дейді. Осыған қарап, бұл кітаптың қай уақытта шыққандығын пайымдауымызға болады. Бұдан кейінгі оқиға бұл «Еңлік кебек» оқиғасы, бұл да тарихта болған. Бұл енді
Абайдың тапсырысы бойынша жазылған сияқты, шығарма сияқты көрсетеді Мұхтар Әуезов. Енді екі поэмада өте көркемдік жағынан болсын, сөз саптамасы болсын, жоғарғы деңгейде жазылған шығарма. Екеуі де сол мынау таптық қоғамдағы салт дәстүрдің, әдет ғұрыптың жақсы бір жаманы бар дейміз. Міне осыған негізделіп жастардың өмірінің трагедияға айналуы. Міне осы мәселелі көтерелді. Мен сендер бұл поэмаларды білесіндер, сондықтан мен оған тоқталып жатпай қояйын. Шәкәрім сонымен бірге Абайдың бірер сөз қазақтың қайдан шыққаны туралы деген шағын мақаласы бар. Міне осы мақаланы әрі қарай кеңейткен шығыстық үлгідімен, яғни түрік, қырғыз, қазақ, хам, хандар, шежірес деген көлемді еңбек жазған. Бұл еңбегі 1911 жылы Орынборда басылған. Бұнда енді қазақтың тарихы турасында біраз мағлұматтар беріледі. Яғни біздің ұлтымыздың этногенезисі мен түрік ру тайпаларының генеалогиясы туралы сөз қозғайды, яғни шыққан тегі, шығу тарихы турасында. Енді қазіргі кезде Шәкәрімнің мұрасы қайта зерттеліп, қайта халқымызбен табысып жатыр. Шәкәрімнің мұралары қазіргі кезеңде біршама зерттелді. Біршама осыған байланысты зерттеу еңбектер жазылды. Оны жақсы біз білесіздер. Енді оны кезінде 20-шы ғасыр басындағы әдебиетте жеке тоқталасыздар. Мен енді бүгін осы сабақтың барысында Абайдың қандай шәкірттері болды? Ол шәкірттері өзінің осы біздің әдебиетімізге қандай үлес қосты, Абайдан қандай үлгі алды, шығармалары қандай тақырыпта болды деген мәселеге тоқталмақ болдым. Енді біз Абайдың талантты шәкірттерінің бірі болған және Мұхтар Әуезовке Абай және оның төңірегіндегі достары мен қастары турасында мағлұмат берген, сонымен қатар өмірінің ширақ қасырын Абаймен бірге дос болып, серіктес болып өткізген Көкбай Жанатайұлының шығармашылығына тоқталып өтсек, кім ол, бізге не қалдырды Көкбай деген сияқты. Оның шығармалары бүгінгі күнге дейін неге ескерілмей келді деген мәселеге тоқталмақпыз. Өздеріңізге белгілі, 20-шы ғасырдың 40-50 жылдары, яғни өздеріңіз біліп отырсыздар, 1938 жылдары біздің бетқұстар қаймақтарымыз бәрі кезінде мынау Жапонның шпионы ескішіл байшылдар деп Сәкеннің өзі кезінде сол заманның құрбаны болып кеткенін жақсы білесіздер. Саясаттың құрбаны болды сол заманның. Міне осы саясат, сол саясаттың құрбандарының алғашқыларының бірі болып, Көкбай да осындай тізімге ілінді және солардың құрбаны болды. Оған ескішіл, діншіл ақын болған деген жала жабылды. Кейін мынау қара тұман сейілген кезде, ақтала бастаған кезде ақынның өлеңдері мынау бес ғасыр жырлайды деген еңбекке, содан кейін Сабалақ деген дастаны 1888 жылы Жұлдыз журналына да жарияланды. Енді кейінірек осы Жұлдыз журналында 80 жылдың аяғында, 90 жылдардың басында тәуелсіздік алғаннан кейін Көкбай ақынның қалжың оспақ сөздері деген, Көкбайдан қалған сөздер дегендер атауымен бірнеше қалжыңдары, бірнеше жаңа өлеңдері, солардан үзінділер жарияланып тұрды. Сонда
Абай турасында, өзінің Абайға қатысы турасында Көкбай былай дейді. Абайдан алдым сабақ бала жастан, жан бар ма ойға терең одан асқан. Алды бейіш артына арыс болсын, мен дағы бір жұртымын ісін басқан дейді. Өздеріңіз көріп отырсыңдар, мен Абайдың сол өнерін, білімін алғары жалғастырдым, содан ілім алдым деген мағынада айтып отыр. Енді Көкбай өзі қашан қайда туып өсті деген сөзге тоқталатын болсақ, Көкбай ақын 1861 жылы Семей облысы, қазір енді Шығыс Қазақстан облысы болып кетті, Шығыс өлкесі Мұқыр болысы Тақыр деген жерде дүние келген сол кездегі. Әкесі Жанатай ескіше сауатты, сол кездегі көкше азаматтарының ішіндегі атқа мінерлердің бірі болған адам. Көкбай ақын алғыр қиынан қыз тіра білетін тапқыр шешен, суырып салма домбырашы әнші болса керек. Міне оған ақынның мына бұдай бір молдаға жазған өлең жолдарынан мысал келтіруге болады. Тобықты арғы тегім, затым көкше, жасым кіші болса да сөзім кексе, Жанатай әкем аты атым Көкбай, сеңгірдей тасқа шыққан еп ерекше дейді. Міне Көкбайдың осынша алықта сөзге сорып салмалығы, шешендігі, тапқырлығы, әнші домбырашылығы Абайдың серіктес досы болуына үлкен әсер еткен болу керек. Көкбай жасында Семейдегі медреседе ескіше оқыған, білім алған. Кейін Абайдың ұсынысы бойынша Семей қаласындағы 2 жылдай әріп ақын оқыған мектепте орысша білім алған дейді, екеуі бірге оқыған дейді. Кейін Көкбай өз қаржысымен мектеп ашып бала оқытқан, бірақ 1927 жылы қайтыс болған. Міне ақынның Сабалақ, Төрт төре деген дастандары болған. Абай тапсырмасымен Көкбай ақын Сабалақ деген дастан жазған. Бұл жырда Абылайдың Үйсін Төле бидің түйесін бағуы, жоңғарға қарсы жорық кезінде көзге түсіп қалмақтың қас батырын өлтіруі, сөйтіп бүкіл қазақ қауымы өзін жаңағы бабасы Абылайдың атымен атойлап шыққан ерлігін көріп, оны хан сайлауы жөнінде айтады. Хан еді қазақтағы қолы жеткен 300-нің баласына еңбек еткен дейді. Бұл енді Абылайдың жеке басына мадақпен басталатын жыл толғау осылай аяқталады. Енді Көкбайдың өзінің айтуынша Абай қатты сынаған дейді осы Сабалақты. Бұл дастан Абайдың діттеген көркемдік биігіне жетпеген сияқты. Жаңа айтып кетті, 40-50 жылдары алғашқылардың бірі болып, сол мынау дізімге ілінді дедік, солақайлардың сол себепті Көкбайдың шығармашылық өмірі әрине көп уақыттар бойы зерттелмей келді. Көп дүниелері қолды болды, жоқ болып кетті. Қазіргі кезеңде Көкбай шығармалары зерттелу үстінде, кейбір өлеңдері табылып жатқан сияқты, бірақ арада көп уақыт өткен еді. Сондықтан көп шығармалары бізге әлі жеткен жоқ. Енді біз Абайдың 4 ақын шәкіртіне қысқаша ғана тоқталып өттік. Енді соның ішінде біз жаңа ғана Ақылбай мен Мағауия туралысында айтқан жоқ біз. Енді Мағауияның шығармаларын сендер мектеп табалдырғанда оқыдыңдар. Мен енді қысқа ғана Ақылбай турасында айтып кетейін. Бұл енді Ақылбай Абайдың тұңғыш баласы. 1861 жылы туып, 1904 жылы қайтыс болған. Үлкен әкесі Құнанбайдың бауырында өседі, оның інісі сияқты. Ауыл молдасында оқиды, сосын мұсылманша білім алады, өз бетімен орыс тілін үйренеді, Европа әдебиетімен танысады.
Ақылбай тек қана ақын ғана емес, әрі әнші, күйші, тамаша, скрипкашы, сазгер болған дейді. Жас шағында ол серлік қуған, балуандық жасаған, жалпы той жиынның көркі болған. Ақылбай алғашында, жастық шағында, Құнанбайдың өзге балалар сияқты болыстыққа, билікке құмартпады. Табиғи берген дарының өнер жолына бағыштаған. Жаңағы ақындық өресі биік Ақылбайдың толық қалпында бізге жеткені тек қана Дағыстан деген дастаны. Ал енді бұл дастан қалай жазылды деген мәселеге тоқталатын болсақ, жаңағы бұндай тақырыпты жазуына Абай ауылында тау халықтарының да мінез құлқын танып білу үшін соған қарағанда Абай ауылында талай патша түрмесінен қашқан солдаттар болған. Міне осылардың мінезін, осылардың өмір тарихын тани біле келе осындай тақырыпта дастан жазған болу керек деген ой толғам айтылады. Жалпы бізге Ақылбайдың көп деген өлеңдері, жырлары бізге жеткен жоқ. Өкінішке орай. Ақылбайдың жаңағы айтқан Дағыстаннан басқа, оның 1918 жылы Жирах, мына тағы басқа дастандармен бірге өртеліп кетеді, өрт көрінеді. Зұлыс деген дастанда сондай жағдайға тап болады. Ол осы поэманың жалпы 1924 жылы Сана деген журналда тек қана кіріспе бөлімі ғана жарияланады. Ал енді ағылшынның жазушы Гагхарттың Сүлеймен патшаның кеніш деген романын өлеңмен еркін аударма Назира үлгісінде жазған шығармасы, бұдан көріп отырсыңдар Ақылбайдың жалпы европалық мынау жыр дастандарды, романдарды оқыған білеміз. Соның оқи отырып, еркін түрде Назиралық үлгіде өлеңмен жазған. Бізге өкінішке орай жаңада айтып кеттім, бұл дастандар толық жеткен жоқ. Оның себебін жаңа айттық. Абай мынау революция кезінде Абай ұрпақтарының көп деген шығармалары, Абайдың өзінде көп дүниелері қолды болды, жоқ болды. Енді Мағауияға да тоқталатын болсақ, бұл енді Ділдәдан туған кенже баласы, жалпы жаңа айттық, Ділдәдан туған тұңғышы бұл Ақылбай болса, Мағауия кенже баласы. Жасынан аурушаң болады, Семейдегі городское училищесінде орысша оқуға барады, бірақ 2 жылдан кейін Мағауия науқастанып ауылына қайттан кейін қайтады. Кейін әкесінің қасында жүріп, өздігінен білім алған, білімін толықтырған, ақындыққа бет бұрған, жалпы әкесі Абай сияқты нәзік лирикалық шығармаларды, сюжетті поэма жазуды әкесінің үлгісін алған сияқты. Ол небәрі 34 қана жыл ғұмыр кешкен, бірақ соның өзінде мынау қазақ әдебиетіне үлкен мұра боларлық шығармалар тастап кетті. Ол шығармалары өздеріңізге белгілі, Еңлік Кебек, Абылай, Мехтат Қасым деген дастандары. Ол 1904 жылы 14 мамырда қайтыс болған. Қазіргі кезде Мағауияның бейіті жаңағы Ақшоқы мекеніндегі Құнанбай жерленген жерде жатыр. Енді
әрі қарай біз Шенгерей Сейіткерейұлы Бөкеев шығармашылығына тоқталмақпыз. Себебі 19-шы ғасырдағы өз заманның көз ашық ақындарының, жазба ақындарының бірі болған Шенгерей. Ол Батыс Қазақстан облысының Орда ауданында, қазіргі Орда ауданында, жас құсқымында, хан ордасында дүниеге келген. Бұл Жәңгір ханның немересі, Жәңгірдің Сейіткерей деген баласынан туған Бөкейдің шөбересі. Ақын өзінің бір өлеңінде 60 білме 100 есік деп осындай көк орданың ішінде дүниеге келгенін айтады. Яғни бай дәулетті ортада дүниеге келдім деген мағынада. Өкінішке орай Шенгерейдің әкесі Сейіткерей 5 жасында қайтыс болған. Бірақ енді Шенгерей жетімдік көрмейді, себебі ауқатты бай тұқымның, хан тұқымның баласы. Ол жасынан оқып білім алады. Өнерге, өлеңге жас кезінен әуестенген. Сол ордадағы да медресені бітіреді. Мұсылманша білім алғаннан кейін Астраханьдағы реалды училищеге түседі. Одан кейін Орынбордағы кадет корпусында 2 жылдай оқиды. Орыс тіліне жетік болған, орыстың мәдениетімен, әдебиетімен жақсы таныс болған. Енді Шенгерей Самара губерниясында бітімші сот мировой судья болып қызмет еткен. Қазір Самара қаласы бұл бүгінгі күнде. Бірақ та өкінішке қарай сол елдегі мынау Ресейдегі зорлықты, әділетсіздікті, парақорлықты көреді де осыдан қызмет істеуден бас тартады. Сөйтіп біраз сол жерде қызмет еткеннен кейін еліне келеді. Еліне келгеннен кейін патшаның жаңағы бұған берген дворян атағына байланысты өзінің елінде, жаңағы орданың Жәнібек жанындағы Көлбөрсі деген өзінің туған жерінде поместье салдырады. Орыстың помещиктері, чиновниктері сияқты. Онда ағаштан, тастан сәулетті үйлер, мектеп, медресе, мешіт салғызады. Сөйтіп туыстардың балаларын оқытады. Осы Шенгерейдің ашқан мектебінде жақсы білікті мұғалімдер жұмыс істейді. Сондай мұғалімнің бірі қазақтың көрнекті ақыны мынау Ғұмар Қараш болған. Бұл тек қана көрнекті ақын ғана емес, сонымен бірге өзінен бұрынғы өз замандастарында шығармаларын жалпы бастыруда, елге танытуда үлкен еңбек еткен адам. Ол 1876 туып, 1921 жылы қайтыс болған. Шенгерей Ғұмар Қарашпен жиі араласқан. Ғұмар Қараш Шенгерейді өзіне аға тұтқан, онымен санасып отырған. Жалпы Шенгерей өзінің ой өрісі кең, орыстың мәдениетімен, жалпы Европа мәдениетін игерген адам. Сондықтан да оның ерекше көңіл аударған ісі бұл енді әдебиет, өнер, ғылым болады. Ол орыстың классик жазушыларымен, ақындарымен жақсы таныс болған, Лермонтовты, Гогольді сүйіп оқыған, солардың шығармаларын аударған да. Ғұмар Қараш Жәңгір ханның немересі Сұлтан Шенгерей Сейіткерейұлына деген толғауы бар. Сонда былай дейді. Алғыр жүйрік сұлтаным, ақылың жетіп алысқа, ілгеріні болжадың, болжағанның белгісі. Атаңнан мұра қалған су, көл борсыны меншіктеп, жағасынан жер алдың, кешегі өткен бабаңыз хан Жәңгірден үлгі алдың деп жырға қосады. Яғни Жәңгір ханда кезінде өз мектеп ашқан, мектеп салдырған, жалпы өз ғана баласы емес, сол аймақтың, сол өңірден балаларының білім алуына, өнерді игеруіне, қала тәртібінде жергілікті өзінің
маңындағы қазақтардың отырықшылықпен кәсіп етіп, бау-бақша өсіруіне, ағаш өсіруіне үлкен септігі деген адамның бірі болған Жәңгір ханның өзі. Сонымен қатар Шәңгерейдің ақындығын, тілге шешендігін, сөз асылын қадірлеген көсемдігін, серлігін тамаша суреттейді. Бұл енді ұзақ толғау, біз қысқа ғана үзіндісін айтып отырмыз. Бұл толғауы ақынның 1914 жылы Уфадан шыққан Аға тұлпар деген жинағында басылған, Шәңгерейдің емес, бұл Ғұмар Қараштың. Осыдан бастап Шәңгерей өз мекенінде оқшау өмір сүріп, аңшылықпен айналысқан, жақсы ат, қыран құс, құмай тас ұстаған, қос салып, үй жүгіртіп, саятшылық өнерін қызықтаған. Ән күйге, сурет өнеріне, сән салтанатқа ерекше көңіл қойған ол ақын, әнші, күйші, домбырашы, суретші сияқты өнерпаздарды өзіне жақын тартқан. Олардың өнерін тамашалаған және ол өнерге үлкен баға да білген. Міне сондай қадір тұтқан өнер адамдарының бірі орыс суретшісі Мальцев деген досы болған. Оған тіпті шеберханада салып берген Шәңгерей. Орыстың Фет, Тютчев сияқты ақындарының да өлеңдерін оқып, содан үлкен әсер алған. Бұл ақындарды сіздер жақсы білесіздер, өте керемет лирик ақындар. Шәңгерейдің керемет үлкен бай кітапханасы болған. Шәңгерей ғылыми әдебиеттерді, сол кездегі әртүрлі қазақ орыс тіліндегі газет журналдарда алдырып тұрған. Тіпті Петербургтан да сол кездегіндегі басылымдарды алып оқып отырған. 20-шы ғасырдың басында қазақ татар тілінде басылған ақындардың кітаптарын оқып, қоғамдық әдеби өмірдің беталысынан үнемі хабардар болып отырған. 1911-13 жылдары қазақ зиялыларының ұйымдастыруымен Оралда «Қазақстан» деген газет шығару мәселесі сөз болғанда, бұл істі қолдап, оған қажетті қаржыны толықтыруға көмектескен осы Шәңгерей болған. Енді Шәңгерей тек лирик ақын ғана емес, сонымен бірге прозалық шығармаларда жазған деген дерек бар. «Қарамұрт» атты роман, «Сұрау-жауап» деген әңгіме жазса керек, бірақ бұл туындылары өкінішке орай сақталмаған, күні бүгінге дейін ол туындылар турасында деректер жоқ, сондай шығармалар жазды деген барда, бірақ енді ол шығармалар қолға түспей отыр. Ол 1917 жылдың шамасында Көлбұрсыдағы қонысын тастап, аталас дөре тұқымдары мекендеген Ақбақай деген жерге, Батыс Қазақстанның облысына, қазіргі Қаратөбе ауданына сол жерге көшіп келеді. Неге ол жерге көшіп келді, ол мәселеде қазіргі күнге дейін мәлімсіз, түрлі деректер бар, енді оны айтып жатпай қояйық. Бізге белгілісі өмірінің соңғы кезінде ел ішінде даулы талас тартысты мәселелерге араласпай оқшау өмір сүргендігі. Шәңгерей 1920 жылы қаңтарда сол Ақбақайда қайтыс болған. Ақынның біраз өлеңдері «Шайыр» 1910 жылғы және «Көкселдір» 1912 жылғы жинақтарында жарияланған. Бұл жинақтарда бастырған Ғұмар Қараш. Кеңес дәуірінде Қызылорда қаласында ақын өлеңдерінің жинағы басылды 1933 жылы Шәңгерейдің. Міне, бүгінгі сабағымызда біз жалпы Абайдың ақын шәкірттеріне, сонан кейін Шәңгерей Бөкеевтің мынау шығармашылығына тоқталдық. Бұл лекция тек қана таныстыру бағытындағы, ал енді қалған практикалық сабақтарда таратып, жаңағы бізге жеткен мынау екі жинағына тоқталамыз. Бұл жинақтардағы Шәңгерейдің жалпы өлең лирикаларындағы негізгі ой толғамдары, міне осыған тоқталамыз, соны талдаймыз. Жалпы Шәңгерей шығармаларының бізге жетуіне үлкен үлес қосқан Ғұмар Қараш болды. Жаңағы айтып отырған әңгімелері, романдары бар деп жатырмыз.
өздеріңізге белгілі, хан ұрпақтарының қандай дәрежеде болғандығы, сондықтан Шәңгерейдің де көп дүниесі бізге белгісіз себептермен, белгілі-белгісіз себептермен жоқ болды. Өртеніп кетті ме, айтуы қалай болғанда да кеңес дәуірінде бұл шығармалар жоғалды. Бізге жеткені бары қазіргі кезде осы. Енді бір жақсы кеңес кезінде 1933 жылы мынау ақының бір жинағы шығады. Қазір біздегі бар Шәңгерейден қалған мұра осы ғана. Тыңдағандарыңызға рахмет. Қош сау болыңыздар.